Бәріне сәлем, сіздермен Сүрткөз. Біз бүгін отыр сөйлесек жаңа шығарылымын түсірудеміз. Біздің формат кішкене өзгереді. Енді біз нақты бір темаларға ауысып, сол темалар бойынша сөйлесетін боламыз. Хорошо. Саламатся. Здравствуйте. С вами как? На русском, на казахском, как удобнее? Давайте Орша. Давайте Орша, хорошо. Так, все, да? Все, здравствуйте еще раз. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Лим. Лим? Да, Очень приятно, Лим, меня Нуржан. приятно познакомиться. Лим, подскажите, пожалуйста, вы смотрите кино? Кино, да. Кино для вас это больше просто поразвлечься? Или он несет какую-то вот функцию? Ну, смотрите, это смотря какой фильм. То есть есть определенные жанры фильмов, которые можно поставить так, на фон, когда ты что-то делаешь определенное, а есть фильмы, которые вот надо посмотреть. Допустим, «Жизнь Уме», знаете? Вот. Или же там экранизации, мультики, как «Душа», которые прям несут какой-то определенный смысл. То есть у вас делится, есть, в принципе, кино для вас помогает ли оно улучшить настроение? Да. Или как-то помогает личностному росту, может, или что-то такое? Да. Я больше спрашиваю конкретно про все кино, именно про само явление кино. Ну, если честно, я не люблю читать книги, но я считаю, что в фильмах не меньше смысла, чем в книгах. Вот. И, в принципе, он разбавляет твою жизнь, он дает тебе больше творчества, эмоций, и то есть ты можешь взять оттуда много чего. А как вы наблюдаете вообще, что происходит с киноиндустрией? Каких-то режиссеров, может, или там, про истории со съемок, что-то такое? Или вы просто смотрите уже конечный результат, а все, что было до, особо не интересуетесь? Блин, на самом деле я смотрю в основном конечные результаты, но бывают такие моменты, когда я интересуюсь съемками. Ну, знаете, я не прям такой киноман, но именно вот эти вот популярные фильмы, как Marvel, Гарри Поттер, вот их съемки, за их съемками там, фильмы Джеки Чана, я наблюдала, да. А что именно? То есть, смотрите, что отличает фильмы, которые вы просто смотрите? Ну, то есть, процесс самого создания фильмов — это тоже целая культура. Я знаю, я сам тоже не сильно интересуюсь, но я знаю один факт, что, допустим, режиссер Кристофер Нолан при съемке «Интерстеллар», он посадил целое поле из кукурузы, чтобы отснять это для кадра. То есть это, тоже какого рода свой подвиг. Ну, это популярный факт весьма. Или у меня бывает, когда мне актеры понравятся очень сильно, как они отыграли, и в целом, если они мне симпатизируют внешне, я начинаю там искать их инстаграмы, смотреть их промо-туры, допустим. Вот. Что вас движет такое посмотреть? Ну, в основном, допустим, The Last of Us. Я смотрела, как они снимали это так классно, они построили целую деревню, как дизайнеры работали над вот этими вот маленькими грибами для зомби и так далее. Это просто именно восхищаешься больше человеком, работой целой площадки, то, что они создали не просто фильм, а целое творчество. И то, как люди попадают случайно на кастинги, это тоже очень классно. Допустим, в «Эйфории», забыла его имя, но который был дилером. Который умер. Актер погиб, да? Да. Ага. Он же абсолютно случайно попал, то есть он работал на заправке и случайно попал на съемки. И у него появилась куча фанатов. Мне кажется, это, в принципе, фильмы дают второй шанс и людям, и тем, кто смотрит. Это классно. А где вы узнали этот факт? Этот факт? Да. Читала. Просто прочитали. Да. Хорошо. Ваш самый последний фильм, самый любимый последний фильм, который вы смотрели? Который сильно понравился, впечатлил прям. Фильм или давайте сериал, без разницы. Блин, это очень сложный вопрос. Сложно? Да. То есть вам ничего не нравится? Ну, мне мало что нравится. Вы смотрели этот, от Marvel, который новый вышел? Громоверцы? Да. Не сходил, к сожалению. Как вам? Не сходил. Я не сходили? Посмотрел, да. Чего ожидаете? Ничего. Честно, я перестал наблюдать за Marvel после последней фазы, где финал был.
и там пару Человека-пауков я посмотрел, в принципе, все, я особо перестал. Но мы как с ребятами тоже типа жестко фанатели, смотрели. Сейчас это поубавилось. Сейчас я больше перешел на корейские фильмы. О, на корейские? Классно. Ну, вообще, если пойдете на них, то не стоит многого ожидать. Сейчас, в принципе, киноиндустрия во многом это скатилась. ваша рецензия, давайте сначала. Давайте, рецензия вот от вас сначала. Рецензия от Лим на фильм «Громовец». Фигня, полная. Фигня? Да. Почему? Мне вообще не понравилось. То есть прошлые «Мстители» были такие грозные, крутые, от них чувствовался вот этот, как сказать, вайб. А ты сейчас на них смотришь, они как будто для 4 класса такие супергерои на минималках. Я понял. Супергерой на минималках. Окей. Тогда самый любимый фильм, который вы смотрели? Не за последнее время, а в целом, вот, который вы можете пересматривать хоть 200 раз. Блин. Ну, вообще, последний, который мне понравился, это «Барби». «Барби»? Да. Ага, блин, я тоже не смотрел, не смогу поделиться с вами. Но именно то, какую идею несет в себе этот фильм, это просто нечто. То есть очень сильно постарались над костюмами, декорациями, над актерами. А главная героиня, она передала все эмоции, всю тяжесть женского пола, все вот эти вот проблемы, которые беспокоят девочек, даже маленьких. Вот. И за счет этого он мне очень понравился. Хорошо. А какой жанр больше всего вас цепляет? Чуть-чуть расскажу. Много девушек любят смотреть ужасы. Я не знаю почему, потому что для меня это убивает сенсорику. И дальше, допустим, когда в жизни какая-то тоже хрень произойдет, я не смогу отреагировать, потому что для моих глаз это будет уже нормально. Ну, типа, кишки, не кишки, там, что-то еще. И по 5 раз орать просто на фильме тоже неохота, потому что так сидишь и все. Я больше люблю триллеры. И еще люблю, которые более-менее основаны на реальных событиях. То есть я смотрел фильм, я забыл, как он называется, там про сталкеров. Один сталкер довел девушку настолько он ее довел, то что она в психушку попала, где он и работал. То есть я это смотрел и думаю, ну ты до конца фильма держишь напряжение, ты сидишь, думаешь, да уже хватит, типа 2 часа. Либо про маньяков тоже фильмы бывают, которые до конца непонятно, допустим, что вообще происходит, кто кого убил, или найдет ли он наконец его, или не найдет. То есть мой любимый жанр — это триллеры. А когда хочу расслабиться, просто очень тупые комедии с Джимом Керри в основном. О, ну это классно, да. Я согласна насчет того, что ужасы, они убивают эмоции, но с другой стороны, короче, у меня раньше, чуть-чуть маленькая история, я раньше обожала смотреть фильмы ужасов до определенного возраста, и потом это очень сильно отразилось на моей психике. То есть я очень сильно боялась острых предметов. Допустим, вот здесь даже далеко от меня лежит нож, направленный в мою сторону. Я начинала жмуриться, мне становилось плохо и так далее. Вот, поэтому фильмы ужасов для меня стали чем-то триггерным. Ты перешла на американский пирог. Ну, вообще, я смотрю все жанры. Я обожаю и Netflix, и Marvel, и дорамы. Ой, ну, и роман, ну, вообще все люблю. Ну, все любишь, отлично. Окей, давай тогда чуть поменяем вектор вопросов. Очень резко. Я умею гармонично это делать. Профессия жизни. Ты сейчас учишься, работаешь? Я учусь. Учишься. Ты учишься на профессии, которую ты сама хотела? Да. Ага. И какая же это профессия? Учитель английского. Учитель английского? Да. Как ты к этому вышла? Ну, вообще, это не то чтобы прям ту, которую я хотела, но я хотела поступить на психолога, но не было нормальных мест, куда можно поступить, поэтому я выбрала что-то более-менее похожее. Я подумала, ну, раз английский более-менее знаю, поступлю туда. Ну вот. И со временем я очень сильно полюбила эту профессию. Я учусь вот в Академии Булашак, можете зайти на Ерубаева. И у нас там очень классные преподаватели в том плане, что они дают мне мотивацию продолжать. И каждый раз, когда наша психологичка говорит что-то по типу вот вы ответственны за жизнь детей, то есть вы можете спасти ребенка от суицида, если увидите какие-то первые признаки, вот такие моменты дают мне очень большую мотивацию продолжать это дело. То есть после окончания вот этого учебного курса вы потом собираетесь на, в психологию уходить или будете развиваться дальше в английском?
Ну, вообще, я хочу закончить и попутешествовать. Попутешествовать? По разным программам, да, там 6 месяцев в Турции, там на таких джайских работах, но зато попутешествовать. Типа вот этот, который на пляже, бананы, кока-кола, вот это? Да, я не против. Окей. А почему психолог? Ты хотела на психолога? Психолог, потому что я сама в более юном возрасте, в подростковом, я нуждалась в психологе, в хорошем психологе, который не будет обесценивать мои проблемы и который найдет ту самую загвоздку в моей психике и вытащит ее. Но я нашла только из 10, допустим, да, только 2 хороших. И вот из-за этого я хочу быть поддержкой, опорой для подрастающего поколения. Вот. А как определить хорошего психолога? Ну, допустим, я тоже как-то интересовался, думаю, так, что-то у меня не так, может все-таки поговорить. И открываю, я не понимаю, там, во-первых, какие-то слова непонятные для меня, там, гештальт-терапия, что-то там еще. Но, а как определить, вот, допустим, можно ли до того, как ты сходил к психологу, определить, плохой он или хороший? Вообще, если почитать его работы, если у него есть свои работы и поинтересоваться ими, то, конечно, можно. Работы? Да, то есть некоторые психологи, они пишут свои исследования, они пишут свои статьи на разные темы. Вот. А так, если тебе психолог, ну вот, я же именно ориентируюсь на детское поколение, вот. И если психолог говорит ребенку что-то по типу... Типа, ты чё? Ну, типа того, да. Ты слишком большой смысл даешь этой проблеме. Если что-то такое, то есть он обесценивает твои проблемы, то стоит сразу уходить. Ну, прикольно. Окей. А вы кто? Я? Да. Окей. Я вообще... Как тебе объяснить? Ну, я проектный менеджер. Типа, полупродюсер, я делаю абсолютно все и ничего одновременно. Вот этот Цыпкос... Слышала она, знаешь? Она же виделся с микрофоном. Да, это я видела. Вот, это вот наш канал. Ну, как канал, это наше творческое объединение Цыпкос. Я, получается, сооснователь. Я по части отвечаю по менеджменту, управлению. Больше бумажная волокита, переговоры. Но плюс я сам еще люблю, ну, я не снимаю, не делаю, допустим, не монтирую видео, но у меня есть очень глубокий к этому интерес. И я люблю находиться за кулисами. То есть, что там, кто захватит стол, кто камеры, типа, кто будет снимать флешки, кто будет монтировать, сколько кому заплатят. Организатор. Да. Грубо говоря, да. Но я к этому пришел... Так, я с 18 лет работал, я с тех пор поменял примерно 15 работ. До 2022 года я работал просто на всех работах. Я готовил пиццы, там, куда угодно, просто без разбора. Профессиональная карьера у меня началась ближе к 23 году, когда я устроился в одну компанию, там типа была корпоративная культура. Я понимал то, что я уже как специалист должен в каком-то направлении развиваться. И из-за того, я смотрю очень много разных шоу, стендапов, в основном это российских. И у меня возникла мысль, а почему у нас такое не сделать? Чем наши ребята хуже, чем наши казахстанцы хуже и так далее. И даже это конкретно Караганде в основном. Сейчас в Алмате в основном уже есть такой движник, а в Караганде мы вот только-только начнем это развивать. Плюс мы еще просто снимаем как продакшн. То есть мы снимаем абсолютно все, можем и какой-нибудь фильмец, можно и свадьбу отснять, то есть вообще никаких проблем. Я вот во главе всего этого, то есть на мне и коммуникация внутри команды, и вне, и финансовая часть, то есть, короче, вот все. Ну а почему, допустим, вы вот не любите казахстанские вот эти вот все подкасты и так далее? Вы сказали, что вы смотрите в основном российское. Да. Не то, что не люблю, я сейчас вообще перестал смотреть, то есть у меня есть просто любимый подкаст, это Куджи подкаст, я смотрю только его, то есть я бы не сказал, что это какие-то другие смотрю, и плюс на казахском, нет, на казахском я смотрю, но он тоже не сильно казахский, он больше казахстанский подкаст, это Замандас. Это бывает моментами я смотрю, когда интересные гости бывают, но в основном все, что я потребляю, какой контент, он, к сожалению или к счастью, российский. Сейчас разбавляется потихоньку, потому что появляются какие-то шоу у ребят, там, у комиков с Астаны, с Алматы. Я больше, пока мне просто привычнее, наверное, смотреть тот, потому что когда я начал, в принципе, смотреть, не было казахстанского контента. То есть это, наверное, больше дело привычки, чем
типа, я не смотрю, там, нет, я не против посмотреть, если реально что-то классное. Но в основном я рекомендую, может, вам тоже интересно будет, Куджи подкаст. И юмористическое больше такое интересное, это Толк, где 4 комика сидели и обсуждали. Ну, то есть вам это интересно слушать про чью-то жизнь? Там больше не чью-то жизнь, там... Ну, я вам не объясню, вам надо прям открыть как-нибудь Куджи подкаст. Там, то есть, какая механика? Есть Тимур Каргинов, есть Андрей Коняев. Андрей Коняев — это человек науки, математик, преподает там в каком-то университете. Тимур Каргинов — это продюсер и комик. И они вдвоем сидят и общаются с людьми о разных темах. К ним приходят, допустим, бывают иногда приходят люди науки. Там человек, я помню, как-то объяснял про экономику, я прям понял. То есть там какой-то тоже очень крутой человек, который шарит в экономике, разбирается это. И отдельно бывает же ровно наоборот. Какие-то комики приходят, какой-то футболист. Приходил к ним хоккеист Михаил Сергачев, который играет в мировой лиге НХЛ. И они выиграли Кубок Стэнли, то есть это самая престижная награда в хоккее. То есть тоже про них с ними общаются, рассказывают, то, что там им дарят такие... После победы им хозяин клуба подарил вот такой перстень с 800 алмазами. То есть интересно все это послушать. То есть там они вдвоем бывают и вместе обсуждать какие-то темы. У них между собой какая-то химия есть, то, что Андрей больше такой душнило, а Тимур, он такой мечтатель. Типа, и вот этот вместе консилиум, когда собираются, мне просто очень... Бывает, они всегда напоминают, что они не юмористическое шоу, но смотреть их всегда интересно. Знаете, я вам вот точно порекомендую посмотреть Куджи Лайф есть у них, где Нурлан Сабуров, Каргинов и Коняев вместе сидят, общаются. Послушайте, да. И это очень интересно. Даже темы элементарно, которые не понимают, они у меня всегда в голове остаются. Так, давайте немножко, наверное, завершать. У нас по хронометражу. Лин, скажите, какое кино надо смотреть карагандинцам? Не, ладно, какое кино надо смотреть всем? И как определять хорошего психолога? В 2 словах. В 2 словах? Можно подумать. Да, конечно. Или нет, давайте сделаем, облегчим задачу. Скажите то, что бы вы хотели сказать всем людям, которые посмотрят это видео. В рубрике «Садись, поговорим». Карагандинцы, не будьте, пожалуйста, душнилами. Все, спасибо тебе большое. Все, спасибо, до свидания. Ассаламу алейкум. Уағалейкум. Есіміңіз кім болады? Есімім Бекнияз болады. Бекнияз, танысқаныма қуаныштымын. Менің есімім Нұржан. Сөйлескен қазақша, орысша қалай ыңғайлы? Без разницы. Без разницы. Онда бір қалаға да сөйлесіп Миксовать етсек болады, иә. Бекнияз, кино көресіз ба? Иә, көремін. Қандай кино көресіз? Өте сирек көремін, бірақ менде қазіргі таңда көбінесе сериал, бірақ соңғы көргендердің ішінен осы шығып жатыр ғой, Громовержец. Соны көрген болатынмын. Қалай сізге? Шыны керек, чуть-чуть Мариал уже басқа жаққа аударып жатыр ма, немесе де, так скажем, сиквелді тым ұзартып жатыр ма, бір нәрсесі бар. Яғни уже «Война бесконечностьтан кейін, таныстан кейін уже қалған сиквел, Человек-пауктан басқасы шамалы қызықсыз болып жатыр. Уже қызықсыз, ұнаған жоқ жалпы. Капитан Америкада қатты ұнамады, мен не знаю, из 10 максимум 5, 6 дам. Өйткені все уже трейлерда көрсетіп қояды ше, и ты понимаешь обратно ту же кашу будут творить. А вот когда Железный человек, Капитан Америка барлығы танысқа қарама-қарсы болғанда, вот здесь вот цикл прям мощный болды. Оны мен жеке ойым. Ал жалпы киноны алсақ, вот жалпы өте үлкен ғой негізі кино. Вот жалпы киноны алсақ, кино сізге былай настроениені көтеріп, өмірге смысл беретін болып санала ма, әлде просто развлекательная часть ба? Қазіргі таңда мен өз басым осы видео саласымен айналысып жүргеннен кейін өзімді Алла қаласа режиссер мамандығына түскім келіп жүр. Соған қарамастан бізде даже түсу бойынша да 2 турдан өтесің. Сол себепті қазір көбінесе қазақи фильмдерді көруге тырысам. Яғни өзіміздің режиссерлар Нұрлан Қоянбаев. Қазақи деген ол қазақша нақышта түсірілген фильм ба, әлде біздің қазақстандық фильм ба? Қазақстандық фильмдер. Қазақи нақышта фильмдерді шыны керек, Алдар Көседен кейін көп көрген жоқ шығармын. Алдар Көсе? Алдар Көсе деген фильм. Алдар Көсе деген менің атым Қожа. Менің атым Қожа. Алдар Көсе. Түсінбей қалдым. Соңғы көрген қазақша фильмдерден ол «Бизнес по-казахски»,
содан кейін ұмытып қалдым аты. Соңғы осы Нұрлан Қоянбаев Қазақстан тарихына өте қатты байланысты не қозғаған болатын бір фильм. Сонымен қатар ол жерде маған ұнағанынша қазіргі таңда көп фильмдер, мысалы Патруль, сол фильм өте қатты өтті өзіме. Яғни ішінде мықты актерлар да ойнаған, өзінің рөлдерін атқарып шыққан жақсы. И және де комедиямен, яғни біздің Қазақстандағы полиция менттардың, так скажем, орнын по-другому осветили, яғни оларды өйтіп жамандатпай, кәдімгідей олардың үлкен рөл атқаратыны туралы көп жақсы айтылып кеткен деп ойлаймын. Сонымен қатар енді тарих туралы жаңа Нұрлан Қоянбаевтың түсірген фильм, атын ұмытып тұрмын, шыны керек. Тарих туралы? Ол жерде. Тарих туралы? Кішкене нақты айтып жіберсеңіз, мен білмейді екенмін просто. Бастапқы жаңағы осы современный уақыттан басталады. Сосын екі жігіт келеді, жаңағы бір қызға ғашық болады, қателеспесем. Ол қызды табам деп Нұрлан Қоянбаевты іздеуге кетеді. Яғни соның арқасында сол қыз яғни иә деп жауабын айтады. Яғни мысалы ол ғашықта сол қызға. Шыны керек, атын ұмытып тұрмын. И ол жерде Нұрлан Қоянбаев біздің Қазақстан тарихымыздың, яғни біз неге майдалану керекпіз, яғни остр проблемаларды айтып кетті, шыны керек. И шамалы патриотизм сезімін оятатын фильмдердің бірі десек болады. Фильмда біздің Қазақстандағы социалдық проблемаларды қозғап кетті. Бірақ басты история жаңағы ғашық болды. Ну, ғашық туралы. Басты историясы, яғни сол ғашықтық, жігіттің ғашықтығына байланысты болды. Және де Нұрлан Қоянбаевтың уже соңғы жағынан жаңағы субтитрді ешкім оқымайды деп алып астыға итеріп тастайды ғой. Көрген шығарсыздар? Көрген жоқпын, мен шын айтсам. Сол момент өте қатты өтті де, что ол субтитрді ешкім оқымайды, так что өз фильмімізді қолдайық деп өте жақсы айтып кеттім. Және де бір байқағаным, осы мен соңғы Шеберхана подкаст, Атюре, Кука Бисек, кімдер, Алдик, Икадаға. Естуім бар, бірақ өзім тыңдамаппын. Сол кісілерде өте, мысалы қазір Ауру деген фильмі енді шығайын деп жатыр. Сонымен қатар ол жерде айта кетерім, яғни біздің Қазақстанда кино индустриясы и в целом режиссура, продюсирование, сценарный мастерство өте жақсы дамып келе жатыр деген ойдамын. Яғни бізде мысалы соңғы қарай кетсек, Шарипов Ұлықбек, Кука Бисек пен Шам деген мектеп ашты. Яғни үлкен мектеп, ол жерде творческий профессия бойынша, қателеспесем, 7-ші сыныптан бастап алып, сол жерде 11-ге дейін оқытады ғой. И соның арқасында сондай мектептер көбейсе деймін, өз басым. Өйткені соның арқасында Қазақстанда творческий, яғни мамандықтардың уже жаңа деңгейге көтеріледі деген ойдамын. Жақсы, ал мысалға Айсұлтан Сейітовтің Қаш деген фильм көрдіңіз бе? Иә, мен Айсұлтан Сейітовтің өзінде предпоказын түсіргем, Қарағанды Сарыарқа синемада болған кезде. Өзі келіп, өзі кәдімгі предпоказда болған болатын. Иә, естігем аха, мен бара алмай қалғам, қатты өкінгем. Ол кісі кәдімгідей ашық кісі екен, өзін жеке айта кетсем, көптеген моменттерді айтып кетті. Яғни біздің қазақи форматта фильмында Қаш деген фильм өте андай бір нонсенс болды. Яғни өйткені бұған дейін ешқандай қазақи режиссер ондайды әкемеген. Яғни ол жерде хоррор мотивында. Дәстүрлі хоррор, дәстүрлі этно-хоррор. Дәстүрлі этно-хоррор ретінде жаңағы сандықтың өзіндегі болып жатқан оқиғалардың ішінде, мен уже көрмегелі бір жарым жылдай болды, последний раз көрген бұл фильмді да. Так что қатты көп есімде қалмапты. Бірақ Айсұлтан Сейітов сол бұл жолды именно новизна дейді ғой, біздің Қазақстандағы фильмді өте жақсы әкелді деген ойдамын. Прям жақсы кірді, жақсы көрсете алды. И яғни көптеген, мысалы келесі дәстүр фильмі да содан кейін жақсы кетті. Өте кассовый фильмдердің бірі болды қазіргі таңда Қазақстандағы. Дәстүр ғой. Сейітов түсірді ма разве? Кука Бисек түсірді. Оның продюсері Алмаз Жали. Өзім сол кісілерді қатты, оны енді прям постоянно қарап отырам ше. И бақылап кәдімгідей в эту индустрию. Жақсы, фильмдерді онда алатын болсақ, қазақстандық фильмдерді алып тастайтын болсақ, кішкене әлемдік деңгейге өтетін болсақ, қандай режиссерларды көресіз? Өйткені сіз жаңа режиссерға түсем деген ойыңыз бар дедіңіз ғой. Значит, сіз уже қарайсыз, білесіз. Қандай режиссер сізге қатты ұнайды жұмыстары? Немесе ең жақсы көретін фильміңіз? Ең жақсы көретін режиссердің бірі Гай Ричи. Гай Ричи, Джентльмены, Том Харди, яғни это вот прям про красоту, про, так скажем, андай ғой, когда сюжет начинается, Гай Ричи, ты только в конце понимаешь, все идет к этой цепочке. Яғни, мысалы, ретінде там раскадровкалардың өзі, мысалы, кадры, они очень непонятны, но это и есть вот точка фокуса, не знаю, там, что отличает от других режиссеров, яғни мотив свой есть.
сценарный мастерство жағынан өте күшті жазалады деген ойдамын. Именно енді ол Гай Ричи как режиссер ғой, но сценаристтер да тоже мықты деп ойлаймын ше. Өйткені каждый речь, каждый приколдары ол жерде айтып отқан. И в целом сюжет как проходит, как снимается фильм өте күшті. Мен негізі арманым ғой бала кезден. Яғни кәдімгі осындай үлкен НИФА сияқты, Нью-Йорк фильм академиясы сол жаққа барып көріп түссем да, Алла қаласа сол жақта прям съемочный площадкада болу деген ниетім бар. Енді Алла тағала қабыл етсе сол жаққа да барып қалармыз. Орындалсын бар қойған мақсаттарыңыз. Енді джентльмены, сонымен қатар мен жақсы көретін ол сериалдың бірі Том Шелби бар, яғни острые козырьки. Сол жерде де өте күшті. Мысалы ол сериал ғой, бірақ фильм емес, бірақ сонда да там качество съемки, качество вот этой вот художественной постановки, да, где типа люди на заднем фоне там что-то взрывается, что-то работает. Это очень большая команда. И, блин, Том Шелби, Том Харди, да, актеры, которых я больше всего уважаю. Вот еще кім бар, шашы артқа кететін ұмытып қалдым атын. Джон ойнайтын ба? Сол кісі ғой деймін, я Үшінші ағасы ғой деймін, қателеспесем. Жаңа Томас бар, младший и старший ағасы ма? Артур бар. Артур, иә. Ол кісілерді өз рөлдарын прям мықты алып шыққан ретінде адамдар прям мойындаймын ше. Вот самый и Кристофер Нолан білетін да, ол кісінің именно қазір қателесетін шығармын. Жақсы көретін фильмдердің бірі сол «Джентльмены», потом вся сага «Форсажа» до 7-й части, өйткені 7-ші частьтен кейін уже что-то шайып фантастика болып кетті. Сонымен қатар бізде не бар тағыдан. Біраз фильм ұмытып қаптым. Bloodshot, яғни Майкл Би Джорданның Крид фильмі, яғни прям трилогиясы өте жақсы. Үшінші части да өте жақсы түсірілген, бірақ бірінші екінші частьтары всегда андай прям мотивация ретінде. Бұл жерде бізде кім түседі ғой? Кім еді? Біздің үлкен... Сталлоне түседі ғой, Сол Сталлоненің өзі қартайса да, осындай жасқа үлкен жасқа келіпті, өзінің актерлік шеберлігін ешқашанда неткен емес, бір, как скажем, минусы жоқ десек болады. Любой рөлді алып шығады. Жаман болсын, жақсы болсын, бірақ максимально күшті. Майкл Би Джордан, осы Bloodshot деген вроде, если не ошибаюсь, сол жердің өзінде де өзі, типа, телосложениясы барлығы бар ғой, өте бір ерекше тоже актер деп санаймын. Именно өз рөлін алып шығады. Осындай неде. Больше злодей, больше жаңағындай, не деп айтсақ болады. Боевой, да, боевиктарда, экшендарда өте жақсы өзін көрсетеді. Жалпы, Бүйдекшім, ең жақсы көретін бір фильмді айтыңызшы. Бір, хоть каждый день жарайды. Аптасына бір рет, айына бір рет, всегда үйге келіп демалам и могу пересмотреть осы фильм жағын жақсы көреді деген. Қандай фильм? Мен бала кезімде, мама бізде ол кезде интернет болмаған менде. Мама бізге флешкада «Шаг вперед 3» деген фильм бартын. Яғни ол жерде Лойс дейтін жігіт бартын. Өте мықты билейді. Өте өзін андай ше, прям американский вайб қой чисто. И сол кезден бастап мен өзім биді жақсы көрем. Яғни мен үйренген емес, мен ешқай жерден еткен емес, бірақ сол «Шаг вперед 3»ді мен жыл сайын көріп отырам бір рет. Сонымен қатар «Уличные танцы» бар. Яғни ол жерде 3 часть, если не ошибаюсь. И ол жерде жаңағы махаббат туралы и және де сплоченность команды туралы өте жақсы көрсетіледі. Яғни біз көбісі менсінбейді ғой бишілерді, әншілерді, әншілерді тек қана баяғыдан бері келе жатқандар, үлкен там әндері хит болған адамдар ғана таниды. Ал мына жерде мысалы прям үлкен команда, яғни мен білетін The Last Twins деген, яғни Royal Family дейтін үлкен танцевальный командалар бар. И соларға қарайсында здесь очень-очень большой труд. Если, всем рекомендую посмотреть вот «Уличные танцы», «Шаг вперед 3». То, что я на постоянной основе могу смотреть, яғни қайта-қайта қарай алам. Сонымен қатар «Форсаж», яғни уже токийский дрифт, Токиода түсірілген. Сонымен қатар 7-6 часть «Форсажа». Вот. И, конечно же, «Джентльмены», да? Конечно. Енді кішкене уақытыңыз болғандықтан, осы көрермендерге не айтқыңыз келеді? Одно предложение. Что бы вы хотели сказать ребятам? Осы камера. Құрметті көрермендер, ең бастысы осы өмірде өз-өзімізді шектемейік. Ойға келді ма бір нәрсе? Жасау керек. Болды. Жақсы, рахмет. Рахмет. Тайм-аут. Аузым көпіріп кетті ме? Да, выключи пока на 10 минут.